Әлі қойшан ғана еш қатын алған ир атлар кен жәмәлішілікті аңлам аушанлық тудырған болса, бүгін енді молайы ешіндегі ирі болған қанымнар да шоқ қаттырмы дейерлік. Еш айырмасы бәхітлі никаққа гарантия бұл алама? Эфирда тояуының нұқтасы тапшыруы. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарам жәмәғәт. Алда яңғыраған фикірге қарашы қызны тимелер ұша жеткір аласыз. Қызылға басып келішме өгізіні, ешілге басып келіші өгізіні, ағби тарафлық, нейтралитет белгісі. Гүліс әміні, сіз мәсілін, неше ешке ергізден ешірек? Мен ерімден 20 ешке ешірек. Мен нейтралитетін көрдім, өзімден 2 ешке ешірек. Олырағы еді, менің ерім біріншісі, аннан біздің ұртақ балабыз бар, әлхамдірилля, 20 ешілік малайыбыз. Аннары екіншісі 8 ешке үлкен еді. Міне, мұнысы енді 20 еш ой тұр келді. Міне, ғуммен, кішілер орасында аңлам аушанлық бір әрінде шындай қораш сезілді ма? Қазіргі уақытта бар ма бұл ғуммен, юқ ма? Башта сезілді. Әлбәтті, мен өзімнің яқын дұсларыма қадар қазір бетінде шындайырақ замана кетті, демократик. Гүлісе, сен нәрсе ясыңын кеуге шығырға, бәлкім көршіп күнә ерісің, әгер бік керек екен енді, бік ер атасың екен енді. Кеуге шығу бік керек мейдір, бік зұр бейді, ауырмағыз деп. Біріншіден мен аңын біле танышқанда әлі білмеген едім, ол мені алдады, ұлақытта. Оның ешін ешіріп қалды. Аннасың енді мен білгенде, нәрсе деп етін сұң енді, мен аңа елені білгірген едім. Бік тыныш, сабыр қылықлы, шуқайыр мен анақ, тұрмышымның шул итабында, нақ мен шуңды кіші керек еді. Шуңа көрі мен оғаның білен шыңдай жайлы, оңайлы, мен өзім бетінде қызу қонлы. Мен қызып кеткенде де ол, ярар енді, жайлап жібәрі, нәрсегіне әшілесім де бітінсіне ризалашыға, қан күбігі енді шыңда. Шуңа көрі менім ұлақытта мен оғаның білен бек тыныш болып кетті, қызларында тыңламадым, іптәшілерімді. Менім үшін ең мұхиме әлбәтті әнемнің фикірі еді. Әнемні менім Аллаға шүкір рәхмет апама апа келеді енді. Әне, әгер де шынлап тәбірісін яраталар екен, әйбәт кіші, біз аны білейдік, ұртақ танышларымыз бек көп, абайлардан әлбәттә мен тігі сұқырлар ше, мені яраттым, мені өлем деп кеуге шықмадым. Бұй ұлы енді менім әлбәттә азмы көп мі... Айық ақыл білен бардым, чүнкі ол ең бірінші ратта мен өзімнің ұлымның фикірін сұрадым. Оның білен таныштырдым да, олым неші керек, ұлақты әлі түгі кеуі шығырға жинан деп мазар тұғыл енді. Бұлайығына біз таныш мұна шулай, олым мұна неші өлесің, әгерді мұна шындай рак кіші білен мен қауырсам, ол өзі анышатты, алар шуай сиешіп кеттілер де енді, мейтен бігі зұр бит айырма, әне, әне шілеп, әгер барып шықмай екен, барып шықмай, мен аралашып қара, танышып қара, дұслашып қара. Ешіндан алар енді, ең бірінші ратта, мен тұрмышының ұлайтабында, мені керек еді ұлыма, іптеш, поддержка деп әйтемесің енді мұна шу, аңа авторитет керек еді. Өсмір шыры көбігірек енді шулақтылар ауыр. Шулай да мұна барығызға да сұрау, сіздің фикірге шеш шулай да ғойледі кім үлкендірек болса яқшырақ деп санайсыз. Мәселен сіз, Рәге ханым? Мен мәселен бар бір ер кіші, өзімнің ерім үлкендірек болға шулайдыр деп өлем, шынкі біздің әтиянелері бізді. Менім ғумен нәсілден келе деп әйтсем де ялғыш болмаз, шынкі әнием әтиемнен 9 ешке кішірек. Шоңа көрі біздің ғумен мәктепте оқығанда оқ, меңа тегі фикірлі бойынша да өзімнің ештешілерім бек ұша бітмейді. Шоңа көрі балашақтан оқ бар бір, менім ерім, наверное, менен үлкенірек болыр деген фикірде ердім. Хамшылай болды да, 14 еш айырма біздің. 14 еш айырма, бұл менім тема, бұл менім тапшыр. Шының үшін мені шақырған ардырынды. Мені әлі ейті үлкен ештегі кішіге шықсан қолайырақ тілеріме, анда көп мүндір еш уақытта. Онда түгіл біт хикмет. Жәмәғәт, сіз шын аңламайсыз ма? Хикмет сұң нәрседе? Хикмет біт шулық қаман әйленіп қойтабыз шулық хислер, сүйі мәхәпәтті. Хүрмет еті өнемдір аңлау. Онлар ер кіші, ол білесіз ме, жил бәзек, жауапсыз болса ма? Ол 19 ешінде де нәқ шулай, 50 ешінде де нәқ шындай болырға мүмкін. Әйінді ол жауаплы, жетіліккен, ақыллы, шындай, мінәменім ерім көбік кіші болса, ол 19 ешінде еді. Мен 26 еді. Мен оның янында нендір шындай кішкене бір нәрсені аңламай тұрған сабай қызғын айдым. Шынки оның ол жетіліккен еді міне. Кішілерінің қорашын шек болды, Зүлфия? Венера, мен ол кіші қорашын қазіргін әйінді білем, иқтибар етмәске екенін деп. Тіге мұсылман ғайласында өскеш, әлбәтті әйінді мен ада стереотиплар кіріп қолған. Баштарақ мен сұрамай едім ешін, мен білмей едім аның ешін. Анар енді аңыла болғаш мейтен бұ бит, бұ кіші білен бит мен ешерге. Тілегім зор, бұл бет менім кішім, мен рахат оның білен, ол менім үшін тірек, мен оның білен бүттін үшін бірге әшілесім келе, бүттін үшін бұлдырасым келе тұрмышта. Бетім сен үнше ерсің. Әйтмеші атырды, башта әйтмеші атырды, 19 де. Оф, Аллах, мен тапқыдайым.
Мин сыйрылып түштім, менде әлбәтті санап та шығады. Мейтам, жиді ер, жиді ер. Мейтам, көп екен, бетбе керек көп. Мейтам, нешлерге сұң. Мейтам, нешлейбіз. Хатын қызылғымен ерлерге қорағанда, ол көбірек бұршыла келешек тұрында. Негедір? Міне, нендедір шындай керекмеген бұршылылар, қойшандыр бола тұрған бұршылар. Мен аны ойлайды, мейтам, міне, 5 ел ұзары, 10 ел ұзары. Мейтам, мен қортая башылармын, жершіклар барлыққа келер, өзгәрірмін, ол бет мені... Қазір 18 ел ұзғаш, міне, нәрсе деп әйтіп қазір 18 ел ұзғаш, мен білесі нәрсе әйтірге тілейм. Міне, ол бұршыларым, ол бетінде 18 ел бойына нешіктір үреліп барды. Ол бәхітлік күнлерімні... Нешік деп әйтем? Минутларын кеміткен деп әйтесің? Кеміткен минутларын. Шыма көре, мен білген бұлсам, бірге ешегенде, еш құмаша оламы бір нешікті бұзмай тұрмышыңна, мен 18 елімді рәхәтләніп, татылы мезгілерім деп рәхәтләніп ешер едім. Мен шыны айтасым келе. Ол уақытта болды мұсың, мұна кеңеш берушілер, әр уақытта бола бетінде оқылы күшілер? Әйе, болды кеңеш берушілер. Біз енді никах ұқытқаш, мен кеуге шықтым да талғатқа, біздің театрымыз бір артисті, мен аны есімін айтып тұрмайым. Шыпыртқына келді де яныма, құлағыма, мен сізге бір ел берем. Бір елдан соң айдан ашаша. Зүлфия, айда сәлем айтәлі шыл кішіге, мұна қазір біздің экрандар ашат. Сәлем. Біз сізге, избатлар үшін ғына түгел, біз аны ұнаттығы енді шылай еткенлерін. Йоқ, шыннан да ең мәхім нәрсе мәхәббәт, қам кішінің бір-бірсіне тұры келуі. Ол әлбетті ең зор, менің білем, барығызда келешіп. Біз 4 ел яшейбіз енді, біз ғымман енді тігі үйге қойтқан сайын әті білен әне ұтыртайды да, олым, олым, үйленірге керек. Давай нәрсе, соқаларың оғары бітті, қатта біздің тігі кіл-кіл деген клипта бар өйт, бір әбі бошқа барып үйленірге керек, үйленірге керек. Ол шыңнан шыққан әйбір, әм енді ол бек тамашыларға да ұшады. 34 яшта мен нихайат үйләндім, һәм инде ул гүзәлем, ул миндән 13 яшка яшырак. Бәлки мин теге һәр вакыт мин әтигә әйтә идем. Әти, син нәрсә миңа өйрәтәсең инде? Син бит үзең 34 яшта үйләнгән кеше. Хәтта минем әнием дә әтидән 12 яшка яшырак. Мин аңарга ошарга теләгәнмендер. Ул вакыт узды. Әйтә, улым, все, мин 34-тә үйләндем, сиңа үйләнергә вакыт дия башлады инде. Менә гүзәлене таптым, 13 яш айырма, проблема юк. Хәтта безнең үйләнешкәч безгә бер проблема юк дип булмый бит инде. Әлеге проблема булмаса, моның турында шулкар күп сөйләшмәсләр иде. Менә чын күңелдән әйткәндә, башта киңәш бирүчеләр булгандыр бәлки, үзенең куркулар юк иде. Мәйдә инде без бүген монда серләрне шишә башлагач, инде проблемалар була инде һәр гаиләдә. 34 яшкә хәлле үйләнмиш йөргән мен икән, димәк, минем ниндидер куркулар булган бит инде, инде. Убежденный холостяк дип йөрим бит инде. Но аннары үйләнешкәч, Бүгіл екінші тұрмыш екен, ол үгіл шынды рәхәт, сенің артына қарап қына ерелер, қаластек бұлып ері ол үгіл не екен, ғұрусны әйбір. Міне, болды. Проблема юк иде, хәм юк тайм. Әйдә гүзәле. Миңа калса, без бит бер өлкәдә эшлибез бит. Без 24 сәгать бергә. Ул хәтта каядыр теге... Менә бу аерым тема. Без моңа әйләнеп кайтырбыз бер видеоязманы карыйк әле Америкадан, Майамидан. Аннары дәвам итербез. Нишек була бит ул Рәсәйдә, әгәр дә әйтик 40 яшьлек хатын белән 30 яшьлек егет иләнешкәннәр дит. Ул бит инде центр вниманияга әйләнә, аның турында сөйли башлыйлар, ниндидер догадкалар эшлиләр, кемгәдер акча кирәкме, юкмы, сплетнилар. Бу күбрәк менә Рәсәйрәк тип, дип уйлыйм мин, чөнки кешеләрнең менталитеты, син нишек булса да башкалардан аерылсаң, бу инде нишектер менә сөйләргә повод бирә. Америкада кешеләр гомумән фикерләре буенча алар либерал һәм бу гомумән бик күп карашларга килгәндә шулай сине освобождать итмиләр дип әйтим мин инде, чөнки кешеләрнең төрле тәҗрибәсе һәм кешеләр мондый мисалларны монда әз очратырга була. Гомумән кешеләрне анда яш шикләмәләре ничектер бергә булудан туктатмый һәм Рәсәй белән чагыштырганда бу үзәк темага да әверелми. Мен әшілі, Ғымар әфенді, менталитет білен ғына бейлі бұла ма, мен әшілі қорашына? Мен әмінді, біздің дұлыс әйткен е, проблемалар жоқ деп. Ол проблемалар болған, алар проблемалар көп. Лекін, екі кішінен бір ұрта ұйлары болса, ол проблемаларын шешелер алар.
проблема шишкеш, ул онотола ул проблема икенин. Мен ул проблема булырга тиеш. Проблема ир белән хатын арасында булмаса, алар бер-берсенә кызыктуу керек икән. Бер проблема да шишмиләр. А булай шишеп, ул проблемалар аларның теге позитив позитив ресурс кайлана. Якынайта. Якынайта. Шуның өчен монда айырмасы да сизелмей башлый. Ире олырак булса, ул үзен яшерек сизә. Минем хатын яш, дәртләнеп китә. Хатыны олырак булса, яшәреп китә. Яңа үзенең ире янда. Шуның өчен менә дөрес әйткән егет, үсеп җиткән кеше, аның үзендә созревший шып жеткен кеше, өзін оңны тұрған, жауаплы кеше болса, шул шақта айырмасы сезілмей. Дестелер, дестелеген еллар психологларды мұна шулай біршіған шынанда, нендей сың ол мұна идеал еш айырмасы деген сұрауға жауапны, біз бәлке рекламыдан сатап алырбыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяуны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан біз мұна идеал еш айырмасына келіп жеттік. Емі аңа жеткенше, әйті бұзырға керек, сұңғы уақыттағына да ең түп шушы сұрауыны көтерушілерінің бірсі болып, Франция президенті Эммануэль Макрон болды. Барығызда іштіп білесіздер. 39 яшлік президентнің хатыны 24 яшке өзінен үлкенірек. Хәм бұл бүттін иллерді де сұраулар ұятты, хәм аның сәйсетіне қорағанда да қатынын көбірек сөйлеушілер болғандыр. Нешін, Назуфенші көлесің, нешін мәсілін Трампның қатыны Мелани нәқшылақ 24 яшке ешірек. Оның тұрында сөйлеуші үйоқ. Макрон тұрында сөйлеушілер, бұл дендір дискриминация әліге қадар бар ма? Нәрседен бұл? Көресің бар деп ойлайым. Қоядыр тирен тігі, оңының тігі ішкі дүнияларында. Міне, мен Рамиль Хазіретке сұрау бересім келе. Құранда язылған мұ еш айырмасы? Міне, біз шыңа келіп жетеміз, шыңа күтейдік. Қызды көптеннен жұмыс сұрарға деп. Құранда бар мұ мұна шыңдай? Дин мүшек үнде қарашта? Мен мұна айтасым келе нәрсені. Міне, тұңадым мұндағы біздің қатнашыларына. Кішінің біш түрлі еші бар. Біз мұнда ғымыр еші тұрындаған сөйлесеміз. Әйтек, мұна шыл ұйылда туған ол. 10 ел яшаган, 40 ел яшаган, біз айтамыз, аңа 40 яш, 30 яш, 10 яш. Ғымыр яшынан тыш кішінің тағын 4 яші бар. Ақыл яші бар. Кіші 40-та болырға мүмкін, ақылы 10 яштік. Яки 10 яштегі бала, 50 яштік бала көбік фикір ерте. Тағын бар кішінің биологик яші бар. Ол өзінің характерінің формулашуы. Мен айттым, 50 яштеді әлі ол бала болырға мүмкін. Бар таған кішінің іштимағи еші бар, мұна аның хүрметі, жәмғиеттегі орыны. Хәм сыңғысы ғилім еші бар. Кіші өзінің ештігіне қарапта зұр ғилімлі боларам кен, яке ұл еште болса да айтайлар біттігі мудрыс приходит с возрастом, инагда возрыс приходит один, деп айтайлар. Шыма көрі ол кішіде, мұна ир білен хатын арасындағы болған мүнәсәбет дин турында сирадығыз. Пейғамбәрібізнің екі яқтан да мисал бар. Аның бірінші никағы 25 яшта ол иләне 40 яшты Хәдишеге. Мені фикірләп қарағыз, 40 яшты Хәдише. Ол замандағы Мәкке шәхірінің бай хатыны. Ол вақыттағы, хәм бүгінгінде аларының әғадәтләрі бойынша ир хужа. Не үшін жетліккен сәудегер бай хатын 25 яшты жігітіні өзіне хужа етіп сайлы. Ол бит жібәрі яушыны пейғамбәрімізге. Расулі бізге 25 болса да, аның ақылы 40-тан да артық болған. Нәшелай? Хәм шыңнан сың, Хәдіше өлгеннен сың, Расулі біз иләне өзіннен 40 ешке ешірек болған ғайшеге. Ғайша шыңды ғайлы тәрбиелене, аның ақылы пейғамбәріміз білен бір дәрежеге жеткен, хәм аның ақыл еші үстін болған. Шыңа көрәмләміндағы бізнің ешәулер де, кімдір ұлы болға мүмкін қатынынан, кімдіңдір қатыны ешілік болға мүмкін, алар бір-бісіне тұры келеркен, шушы біттін ешілері аларын тұры келгенш, аларының ғайелерінде комфорт. Алар бір-бісіне аңылар. Хәммен келішем, әлбетті, конфликтлар болмайша қалмай. Ол, қой бір ір кіші әти болға ярата. Аңа керек, ешірек қатындыр шәт, аны ол тәрбиелесі келе. Әқой вақытта, ікісі де бір еште болған егіт білен қыз ерейлер, мен әр вақытта айтам никах оқығанда. Міне егіт білен қызының еру шыры бар, ешәу шыры бар. Сен оның білен еріге қызық ма?
які улісами яшау, чинкі єру білян яшау іксі кейбір. Шылай. Жоан кіра мене ақай вақытта яшау үшін шәд үлкенірек шекетір. Хам бұ вақытта біз динді айта, біз динді мінамынды шекләу йоқ. Динді екі яққада мисал бар. Шынанда. Пеғамбар біз әлі айтып та қоя бет. Ол әгер өлмеген болса, екіншіні мен олмас едім де башқаларыны деп айта шылай бет. Біздің тағын бір видео язма бар. Онда нәқ шылай біздің көп балалар отасы, хам бұ темыға бік яқшы ұшы тем біле таныш болған кішінің фикірін ештіп кеде. Әлінар дауын бітіріміз. Кішер арасында біргелік болар әкеліш. Духовный единство бұл. Онда яш ешін онда қарап қарамайсында. Мені где есть единство, духовное единство, если, допустим, хатын болса, иманлы хатын, ерді иманлы болар әкеліш. Вот это самое главное, это айлада. Меня шулай, мен хатын намазда, мен намазда. Анда қараймыз неше яш онда. Анарға мен ол яқында қарып қырмыз. Нашылай, келешесіз ма? Келешебіз. Міне, біз бетенде бүгінгі тапшыруымызды максималь рәуіште файдалы етесіз келеді біздің тамашашыларымызға. Бәлкі біреулер бүгінгі күнде ойлап отырғандар мына хазіретіне. 3 яш, анда 5 яш, 10 яш айырма бар. Нәрсе дейірлер, әтенелер нәрсе дейір, нәрсе құрқушы кішілерге нәрсе деп айта аласыз? Бұл біздің мұнашай тәрбиеленген жәмғиеттегі ілікіден келген бар енді ол. Шынки біздің тұрмышта шынды стереотиплар ешап келді. Әті ұларақ, мұна көп вақытта қарасағы, әті 3 яшке, 5 яшке ұларақ әніге қарағанда тігі керісі юғы ұл тігі біздің артистлар, актрисалар, Мәскәуде тігі еленіша баштағаш кішілер, аларға тірліше қарай башадылар. Бұл ұрында әтесім келі, мұна шыннанды, әгер де екі яр бір-бісін аңлы екен, әгер де алар бірсіне-бірсі шушы тұрмышыны алып барылық тірек екен, хәм бір-бісін алар яқыннан тұрып, ғайла қырыл, хәм алып бару дәресе жеткенлер екен, мұнда кіші сөзі деп, бірнешекте тоқталып қаларға ярамай. Кіші сөзі ол тігі бар бетінде хұжаның мәзегі, тігі ішетіні көтер барғандар кіші сүйе деп. Шоңа көрі тігі хұжа мәзегіне қалабыз, әгәді кіші фикірінегіне біз таяна башласақ. Дініміз, Құрәніміз, пейғамбәріміз бізге бүгін күнде біздің мұхитымызға зор мисал беріп тұра. Хәм біз аңа таяна аламыз. Ерегі бізге, демек, таянырға керек. Бірінші ретте шылай біт. Статистик мәліметлерге қарағанда, Ресейде 27% никахлар бір яштегілер арасында туа екен. Міне, сіз айтуыңызша, ме? Хатыны 5 яшқа кіші болған 33%. Ире 10 яшқа қадар үлкен болған 14%. Хәм һәр 5-ші союзда хатыны иріннен үлкен екен, Зүлфия. Әйтмешегіне ешелердір алар бәлкім. Бәлкі біз біліп кіне бітірмейбіздір. Міне, файдалы дегенен тамашашыларымызға, біз енді бүгін біт ашықтан ашық сөйлешебіз. Нәнінде кертелерге әзір болырға тиеш. Зұр яшай айырмасы болған парларға бүгін күнде міне, үйленішірге, әлі ниетлі әтір ешелерге. Барығызға да сұрау. Бұнда, міне, Хазірет айткен енді, конфетно-букетный период деп бар. Ерішкенде. Ол вақыт нешін берілі? Кішілер сұйсақта бір-бірсіне қорап, бір-бірсін біліп, бір-бірсінің қылықларын қорап, шыл шақта ұрта яқларын таба башылылар. Біз кішінің фикіріне қорапқына жерсек, олай болғаш бір-бірбізіні білмей бізді. Шыл шақта кіші нәрсе етер екен деп кене жерейбіз. Шыл шақта кішілер иленелерді, аннары енді проблемалар башылана. Шыл шақта тауыш шыға, бір-бірсіне претензий көрсете башылар, аннары алар бір еште яшамейше ойрыла башылар. Шыл шақта ең баштан негізі конфетно-букетный периодтан башыларға керек, бір-бірсін қарырға. Бір-бірі бізге келеше тұрған болсақ, ұл шақта еш ұйламайды еш тұрында кіші. Оланың қатаны 40 ешке ұлырақ болса да оланы еш еттіріп көре. Ире 50 ешке көбірек болса да оланы өзінің яқын еттіріп қесете. Шоң үшін ең негізі, ең башы, ең башындан башланырға дейір. Ұйлар неше ешке көбірек, неше ешке әзірек. Ол біздің обществода келген фикірлер, ойлар. Стереотиплар. Шол стереотипларға қарайлар, конечно, бүтін кіші. Лекен ең бірінші өз-өзіне қарға тиешілер.
Біз келешебізме, юқма. Келешсек, кішінің ойына қарға керекмей. Ғымар Мақлыш, алдамасқа керек. Алдамасқа. Мен ол бакет, букет, конфет, шүрібек аз болды енді бізнің. Лекен шул шырдада мен тезгіне барсында айтып үлгірдім. Мен айтам, ауылға қайтып ересі болашақ, сен профессор малайы, икісі әтесі дәнесі де профессор енді мұның, медик білесі инсаны. Шоңа көрі, мен айтам, ауылға қайтып ересі бола, ердәм етесі бола, мен атына сайын дерлік ауылға қайтам. Аннары бала табасың да әлбәтті енді, мен айтам, тарталасың ма, ұл баланы көтересі біз бола, ала берсе, ала берсе. Барысында әйттім, аңлаттым. Неше қошмады ол сенден шол уақытта? Қошмады. Мені шол букет конфет периодында үйленішіп тәлгіріп қалдың енді біз. Бәлкім ол менден қошқанда болыр ей, бұл қадар жидді екенлігін білсе. Ол енді қа ауылға қайтқанда қай уақытта біздің бетелі асфальтта ек ауылға. Қайтабыз да жеу, яң ауылды машинаны қалдырып, күрші ауылда жеу қайтқанда ярты ел ортасына бір қатірлем әлі. Басты да шулай, күлі төзе алмайшы, шырқылдап күлі. Нәрсе дей ала, білген болсам ма, бұ тамаша айтыған білген болсам ма дей, өзді әйінді. Мені өзі бәлінде келешем, мені әлікі заманларда, әлікі заманларда біздің әлі революция қалын, аннасының ғашырларда ұзақ еру, егіт білен қыз, еллар бойы, икшәр ел, ішәр ел. Елешіні біту еді. Ол болмаған, мені олар таныштырғаннар, ол керекмейді. Дұрт ел ердігенде бірінші ерім білен нәсі болсаң? Әйтә психологлар әйтәдер, ол шыр бік ұзақ болуы аның зиянғағына болырға мүмкін. Шыға көрі ол бік дұрыс әйтәсіз. Әсізді фикірге ше көпі уақыт жетті кішіні оңлар үшін? Қар бір кішіні өзінші әмәліттегі, мен енді бар бі еллар бойы, бірәр, шәр, бішәр еллар еру, әмі бір-екі атына білуші де әз. Бір-екі қай уақытта келер, никах оқылырға кешегінен танышқанлар. Бүгін оларға никах керек. Бұл да бік әз енді. Әмәлікін бірнеше ай, бір-біріңді тану, бетәлі ол нешек. Міне, бүгінкінде ол біздің түшіп бара ғадәттен, біздің әлікі заманда кеуге шатыран қызны, екі леянтыран жегітінің әти әйнілерін қорағанлар. Әби бабалары кім? Нәсілләрі нешек? Міне мұнда бір ашықлық әйтесім келе, пейғамбар өзінің бик матур бір хадисі бар. Хәр бір кішіде ойлап қараса, шуңа табына. Қыз кіші әтисінің апасына ұшар деген. Қыз кіші әтисінің апасына. Егіт кіші әнисінің абысына ұшар деген. Шуңа көрі өзіңе сен келін екі кеу сайлаған уақытта туғаннары білен танышу да бик мүхим. Қара сен аның әтисінің апасына шуңа ұшаған бола. Әгер де әтисі... Дұслар ешітесіз ме? Иқтибар біле тыңлағыз көп ме кенешілер мұнда? Әгер де әтисінің апасы болмаса, ол уақытта дәуәтесі дәуәнесі йоқ ма? Аларға да пакалинде білен шарға мүмкін. Бұ бит хадис, бұ биттігі ойдармағына түгі. Шуңа көрі бірнеше айда міне бұ туғаннары білен, нәсілі білен, кім нешік тәрбиеленген қарап шығарға мүмкіншілік бар. Ортақ танышылар кеңеш береді. Құрметті достар, біздің мына қылар шулай тіріп ұшып өсіп келеді ақырысы. Мұнда бет ұзақ жүре тұрған кішілер, олар же өзіне ұшанмай тұрған кіші. Же оның ақыл возрасты келіп жетмеген, оны логика бойынша бір-бірсін ортаға бейлеп қоя алмай. Оны іш пұшып жүре тұрған кішілер, өзіне ұшанмай тұрған шолы үшін, олар еллар-еллар бойы жүрелер ұшанмайшы. Гүлісі шыннан, шын көңілден, сілегеш, өзіне тұрында бітін нәрсені нәрсені әкетті, шоңарға шын көңілден әйткен кішіге ұшаналар. Шоңарға оланы шын көңілден әйткен кішіге ұшаналар. Енді тапшыру біз қызғаны шыттамап, сіздің біле бұл тема бігі зақылап сілешірге бұлыр еді. Шылай да екі сөз біленгіне қойлы құрға ниетлеген, зұр еш айырмасы болған кішілер үшін нәрсе тойын мұқтасы бұларға тиеш. Мен әйтсем, ярай ма, мен әшуші темаға сілеше біз бетінде ме? Әйтмәске ол мәселе тұрында сілешмәске еді. Мені мен баштарақ емен дәлғатке ғыл әйтіп тұрайды. Мен әйтем, нешік болыр екен алға табаймын бетінің көпке алырақ фәлін бәлін. Бұл башта түзді, аннары едіріп сұғып, зүше болды енді. Бұл менің проблемы, әйді анытыға әлі сілешмеге ол тұрда бірді деп, мені шымнан башылап, мен аны ұныттым да. Шоңа көрі мені кенеш берем, ол тұрда сілешмеске. Бар екен енді олыны қоя барасын, бір неше әтіп табылмай аны. Шоңа көрі әйі әйтмеске керек мәген сайын. Өз ойына, өз қылқына, өз ойларына таянырға керек. Кішітке тыңнамынша. Хәм шоңарға таянып, жауаплық аларға өзіне. Бір-біріне ерді әмітірге.
мне комплекслар бар иде, менекінде алар бітті, шул дәрежеде бітті. Біз кунаққа барған бір кіші русшалатып айтайынды. О, как расправил крылья у тебя, деп, шулай деп айтып койды. Ол тігі башта өзін ұлырақ айтып деп, әхазір біздің бітінлей сезілмеу еш айырмасы. Керісінші әлмен сол түзіңға көбірек ярақлашқан. Біз тігі ол балары бетінде әкірлеп-әкірлеп-әкірлеп мінген. Әбу әзірге бәзір ғымыр бойы профессор малай болып қына өскен, енді бір нәрсе көрмеші, ұшақ қаты. Мәйтен мені ғайлі бізді, наивный деп тігі Мария Милик, бар еді бет біздің тайынвыда барған кина. Шындағы әйтелер ей туғандар. Мәйтен мен сенің янда әлден енді бір ұсал, бір яуыз кіші кібік тұйыланды. Хәр бір кішінің мәйтен лап тұрамды, хәр кішінің шынан да өзінің бір тулы сериал түсілі. Шылай бет, кімгедір ұшатып, кімнің білән шауыштырып қына тұрмыш құрып бұлмейдір. Біздің тамашашыларымызға әмәсіне де яратып, яратылып ешеулерін тіліп, сау бұлашабыз. Есен емен бұлығыз.